да біздің ата-бабаларымыз бөліп үйлеріне кіргізіп, қонақ жасап, бір шаңырақ қылып, бір үй қылып шығарып жіберген кезінде басқа ұлттарда. Сол кісілер де біздің қазір арамызға қосылып жүр. Біз ата дәстүрін ары қарата жалғастырайық. Біз басқа арнаға бұрылып кетіп бара жатқан сияқты қазіргі біздің мынау келбетіміз, кетіп бара жатқан бағдарымыз, соның барлығын дер кезінде түсініп, мынау бара жатқан жолымыздың алды тупик дейді ғой, былай барып тіреліп қалатын жол сияқты болып баратынын көріп тұрғаннан кейін біз міндетті түрде бір шешім шығару керек болды. Бір тезірек бір жобаны ойластыру керек болды. Біз қалай кетіп бара жатқан, адасып кетіп бара жатқан жолдан дұрыс жолға қарай бұрыламыз деген оймен көптеген түндерімізді өткіздік. Сіздер Алла тағаладан дұға жасап, жылап, көз тамшылар көздеріңізден жасты тамызып отырған кезде мен қаламымнан сиямды тамызып отырдым. Міне Алла тағала барлығымыздың жүрегімізді бір жерге байлаған екен. Міне сондай бір үлкен себептермен осы Асар баспана жобасы дүниеге келді. Арамызда қазір жаңадан қосылып, қонақ болып, көрейік деп келіп отқан ханымдар мен мырзалар да бар шығар арамызда. Жалпы қысқаша түсіндірейін, Асар ол біздің дәстүріміз. Жақын адамдардың бір-біріне ешқандай міндетсіз, ешқандай қарызсыз жасалатын көмектің түрі, ол ақшалай болсын, ол жаңағындай қызмет түрі болсын, қандай да көмектің түрі керек, соның барлығын халқымыз асарлатып жасаған бір-біріне. Міне бұл асар белгілі. Баспана деген ол да белгілі. Ол бір қара шаңырақ. Осы қара шаңырақтың астына жиналайық халқым. Бір болайық, асарлатайық, көмектесейік бір-бірімізге. Бір-біріміздің өміріміз бір-бірімізге бейжай болмау керек. Әр қазақ менің жалғызым дейді ғой қазақ. Сондықтан әр қашанда бір болайық.